Бүгін талқылайтын тақырыбымыз теңгемен байланысты болмаса да, әйтеуір қатысы бар. Электр энергия дефициті 90 жылдарға қайта ораламыз ба? Неге бұндай сұрақты туындап отыр десеңіз, соңғы кездері көптеген өңірлерде жарық жиі сөндірілетін болған. Бұған не себеп, алдағы уақытта қалай болмақ, осы мәселені бүгін жан-жақты ашып айтуға тырысатын боламыз. Сонымен дәл қазір кезекті бір графикаға кезек берсек, елімізде электр қуатының тапшылығымен күресу үшін 1,8 триллион теңге жұмсалады. 2025 жылға дейін 5-4 мың мегаватт генерациялаушы қуаттар іске қосылады. Жалпы елімізде осы электр қуаты, жалпы электр энергиясын тапшылығын болдырмау үшін осынша ақша бөлінеді. Осынша қаражат бөлінгеннен кейін бізде мұндай проблема болмауы тиіс деген үміттеміз. Сонымен қымбатты көрермен, әдеттегідей өздеріңізбен осы тақырыпты бірге талқылау үшін телеграмда сауалнама жүргізуді бастап кеттік. Оған қатысу үшін дәл қазір экранда көрсетілетін QR код сканерлеп біздің телеграм каналға өтіңіздер. Бүгінгі сауалымыз: электр энергиясының тапшылығын жоя аламыз ба? Мүмкін, бірақ әуелі оның нақты қайда жұмсалып жатқаны ашық көрсетілуі керек. Майнинг фермаларына жұмсалатын қуат көздерін азайту керек, немесе оларға салықты көбейту қажет. Бұл басы ғана тапшылықты енді сезінетін боламыз. Немесе өз жауабыңыз, егер де студиямызға келген спикерлерге қояр сауалыңыз, осы тақырыпқа қатысты өзіңіздің жеке позицияңыз болса, онда жазбаша түрде қалдырып кетсеңіз болады. Уақытымыз жетіп жатса, міндетті түрде оқитын боламыз. Енді кезекті қонақтарға берсек, осы мәселені талқылау үшін. Сонымен бүгін бізде қонақта студиямызға келген Азаматхан Әміртай, Байтақ Болашақ Экоалиансының төрағасы. Азаматхан Мұнырза, ассалаумағалейкум. Алейкум. Студиямызға қош келдіңіз. Және де Еркебұлан Қожмамбет, энергетика министрлігінің мұнай, газ және атомдық энергетика комиссиясының қоғамдық кеңес мүшесі. Еркебұлан Мұнырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкумсалам. Иә, бүгінгі төл теңгеміздің туған күні құтты болсын дейміз. Енді мынау электр энергия дефицит тақырыбына келетін болсақ, сонымен Азаматхан Мырза, жаңа хабарымыздың басында да сұрадым, профицит па әлде дефицит па? Сіз елімізде электр энергиясының тапшылығы айтарлықтай жоқ деген пікірді ұстанасыз ба? Иә, әрине. Біз енді мынау кеңес одағында өмір сүрген кезде инфрақұрылымның бәрі жасалды ғой, барлық ГРЭС, барлық энергия көздері. Оның үстіне Қазақстанда көмірдің көлемі, мысалы запасы дейміз ғой, 500 жылға жететіндей көмір бар. Яғни көмір бар жерде ол энергиямен еш уақытта проблем болмау керек, мәселе туындамау керек. А бүгінгі мынау дефицит деген мәселелердің бәрі туындап тұрған нәрселердің бәрі бұл қолдан жасалған болып тұр. Қолдан. Мысалы кезінде кеңес одағы ыдыраған кезде көбісі сол энергия көздерінің бәрі приватизацияға кетті. Ол жерге келген жаңағы кәсіпкерлер олигарх болды, бірақ сол инфраструктурадағы жаңағы инфрақұрылымдарды реинвестиция жасап, оларды жаңа технология көшірудің орнына олар ақшаны қалтаға салды. Қалтаға салып шетелден үйлер алды, Дубайдан үйлер алды мысалы. Сонымен ақша кетті, реинвестиция жасалмады. Әрине, ол барлық технология, барлық зат, ол ақша құйылмайтын болса, ол ескіреді, ол өзінің жаңағы тиімділігін төмендетеді. Сол себептен бүгінгі міне болашақта айтып отыр ғой, қазір энергетикалық кризиске біз жолығамыз, дағдарыс болады деп отыр ғой. Соның бәрі қолдан жасалған іс болып тұр. Сол мысалы енді нақты айтсақ, бұл айтқанда сол кәсіпкерміз деп жүрген бизнесмен ұрылардың ісінен біз сондай жағдайға жетіп отырмыз. Бірақ оның бәрін түзеуге болады, өйткені бізде көмір жеткілікті. Содан кейін екінші мәселе, жаңартылған энергия көздерін қазір жасауға болады. Жел, күн сонымен қамтамасыз ету. Әрине, мысалы өндіріске жаңартылған энергия көздері жарамайды, оған көмірдің дұрыс энергия айналдыратын жаңа технологияларын біз қамтамасыз етуіміз керек, салуымыз керек зауыттарын. Ол экологияға зиян келтірмейтін жағдайларды ойластыруымыз керек. Солай ғана біз шеше аламыз. Мысалы сол ана ТЦ-ні қазір газға көшіреміз деп отыр. Иә, мысалы. А газ
Алматыда ондай үлкен көлемде газ жоқ, оны білмейм, газ әкеледі, компрессорлер қояды, анау ТЭЦ-ті жаңадан ТЭЦ салады, оның бәрі 1,5-2 миллиардқа дейін, долларға дейін шығады. Ал неліктен сол көмірмен жанып тұрған ТЭЦ-екіні жаңағы дұрыс ең соңғы технологиялар фильтрация қойып, көмірді қалдырып, көмірден шыққан қалдықтарды жаңа құрылысқа пайдаланатын екінші өнімдер жасайтын технологияны қойып, көмірдің өзі неше қалдырмасқа? Мысалы, әлемде көп елдерде солай тұр. Жапон елінде де солай, Америкада, мысалы, Чикагода біз болдық ТЭЦ. Біздің Алматы ТЭЦ-екіден 20 есе үлкен ТЭЦ. Соған ең жаман көмірді салып, мысалы, американдықтар Чикагоны түгел қамтамасыз етіп отыр, мысалы. Экологияға зияны ноль. Өйткені жаңа фильтрация технологияны қайта өңдеу заттарын пайдаланғанның арқасында. Міне, біз жаңа технологияларды пайдаланып, тиімді жолдардың орын табудың орнына біз әр уақытта қымбат жолын іздейміз. И қымбат жолын бізге оның калькуляциясы, бөлінген қаражаты бізге көрінбейді. Сөйтіп біздің соңғы бағаны сатқан кезде энергия көзін қымбатқа шығып отыр бізге. Көрдіңіз бе? Міне, осы мәселелерді біз шешуіміз керек бүгінгі күні. Азаматхан мырза, сіздің цитатаңыз, сіздің ойыңыз, қате айтсам, түзеп жіберіңіз. Азаматхан Әміртайдың пікірі, елімізде электроэнергиясының дефициті жоқ, бар болса ол қолдан жасалған дүние. Дұрыс па? Дұрыс. Қолдан ұрылардың кесірінен жасалған. Еркебұлан мырза, сіздің ойыңыз бұған қатысты, позицияңыз, күлдіңіз. Неге? Қайырлы күн, құрметті әріптестер, телекөрермендер. Енді энергетика саласында тапшылық болып отыр деген бүгін ғана келген жоқ, осыдан 30 жылдай болды ғой айтып отырғаны. Қазір мына біздің электр система жүйемізге өте қатты нагрузка болып отырды. Бұны былтырғымен салыстырғанда, қазір мына Қытайда естіген шығарсыздар, дүние жүзінде болып отыр ғой энергетикалық кризис анау. Көп мақтап жүрген біздің балама электр көздері күн жоқ, жел жоқ болып еді. Музейдегі экспонат сияқты жұмыс істемей қалды. Содан қазір Еуропа елдері қайтадан, мысалы, Франция атом реакторларын оталдырып атыр. Ағылшындар кір энергия алып, жаңағы көмірді жағып атыр да. Тура сол сияқты мынау Қытай экономикасы да мынау коронавирустан кейін бірден тұра келіп еді бүкіл энергетика жүйесі. Анандай көп болатын энергиясын бере алмады. Сондықтан олар бірінші очередь жаңағы майнинг ферма, крипто фермаларының бәрін Қытайдан шығарып, сонымен олар бізге келді, Қазақстанға келіп жатыр да. Содан біздің электр жүйеміз шыдай алмай, үлкен сондай проблема болып жатыр. Енді бұл проблеманы шешудің қазір айтқан Азаматхан Әміртайдың айтқан көмір туралы бар, бірақ көмірге жетпей бұрын бірінші біз нені түсініп алайықшы. Қазақстандағы біздің ұлттық қорда жатқан ақша, экономикамыздағы жұмыс істеп жатқан ақшаны біз қайдан алып отырмыз? Біз жылына 90 миллиондай тонна мұнай шығарамыз, мұнай мен газ. Біз газ шығаратын мемлекет емеспіз, мұнай шығаратын. Бізде газ мұнаймен бірге шығады да. Сөйтіп бәрін оның көп бөлігін біз батысқа сатамыз, Еуропа елдеріне. Ана біздің турбопроводтардың бәрін қарасаңыз, батысқа қарап тұр. Арасында бір 20-15% ғана Қытайға қарап тұр, болды. Қалған бәрі сол жаққа. Енді 2023-тен бастап Еуропа мемлекеттері мынау потепление, климат дейді, глобальное потепление. Соны ұстау үшін қазір мынау кір нәрседен шыққан бар ғой, көмірден шыққан болсын, солардың үстінен углеродный налог деген үстінен салынады. Ол дегеніміз біздің экономикамыздың 70-60% жаңағы көмірден алғаннан кейін ол бізге кері әсер тигізеді да, сөйтіп біз өзіміздің бюджетімізде ақшаны аз аямыз. Енді бізге бұл мәселеде қандай шаруалар жасау керек? Оның бірі жаңа айтып отырмыз, баламалы электр көздерінде өтуді. Бірақ ол түбегейлі бұл мәселені шешіп тастайды деген кішкене өтіріктеу әңгіме, өйткені соңғы көрдік қой, бір жылда кризис кезінде. Еуропаны қараңыз, Қытайларды қараңыз, өте жақсы балам электр көздеріне кішкене көңілдері қалып отырды. Сондықтан ядролық отынды шығару керек, ядролық реакторларды салу керек. Ең бірінші мәселе сол. Жаңа Еркебұлан мырза майнингтер туралы, майнинг фермалары туралы айтып кеттіңіз,
жуырда болған кездесуде енді үш жақты кездесу болды жаңа министр Мырзағалиев басқаратын ведомство жаңа осы майнинг фермалары қауымдастығының басшылары оларды көп осы энергияны тұтынып отыр деген халық арасында сарапшылардың арасында сондай пікір бар бірақ оларды оларға энергия беру әрмен қарай жалғасады тек заңсыз жұмыс істеп отырған майнинг фермалары жарықтан қуат көзінен ажыратылады деді. Кеше бір мақаланы оқып отырсам, Қытайдан Қазақстанға өзіңіз де айттыңыз, Қытайдан Қазақстанға көптеп келіп жатыр, заңсыз түрде жаңағы серый деп жатыр ғой енді. Соларды қалай шектеуге болады? Егер де расымен де осы майнинг фермалары көптеген энергия қуат көздерін алып отырған болса, неліктен соларды шектемеске? Неге солармен күреспейміз? Енді майнерлердің біріншіден бұлар үкіметке болсын, біздің бюджетке жақсы ақша алып кепатыр ғой. Иә, 127 миллиард алып кепті, иә? Одан онымен қоса бізге мамандарды дайындап жатыр, мамандардың жалақысы жақсы деген дейді. Бізге ол майнерлерден қатты қорқудың керегі жоқ. Егер біздің өзімізде энергетикалық қауіпсіздігіміз қатты қиналып бара жатсақ, сол кезде оларды өшіруге болады. Бірақ қазіргі үкіметтің алып отырғаны оларды қадағалап үстінен көріп отырғаны ол дұрыс нәрсе. Егер оларды көрмесек, ертеңгі күні бізде электр энергиясы деген кішкене қиын ғой. Мысалы, сіз қазір шығардыңыз ба, сол электр энергияны сол моментте қолданбасаңыз, ол бекер күйіп кетеді. Сондықтан майнерлер біздің артық электр энергияны алғаны ол дұрыс. Біздің үстімізге бюджетке тағы ақша жасап отырмыз. Ал енді мынау майнерлердің өзін ақ пен қара деп келді ғой. Ақтары жаңағы заң жолмен. Заң жүзінде жүргендер. Одан кейін қаралары бар. Қаралы, сіз әрбір үйдің барып тоғылдатып есігін қарай бермейсіз, кім қанша жағында крипто фирма жасап жатқан. Вот, ол енді бөлек әңгіме. Онда оларды қадағалаған дұрыс. Өйткені біздің энергетикалық қауіпсіздік қамтамасыз ету үшін бізге біліп отыру керек, көзге көріне керек олар қанша потребление электр энергия кетіп жатқанын. Одан кейін барып өзіміздің маневренный мощностьтарымыз бар. Мысалы, Ресей Федерациясы қазір бізге өте көп электр энергиясын әзірше сатып жатыр. Егер олар сатпай қалатын болса, онда бізде энергетический кризис болады. Бізде сол сияқты, мысалы, қырғыздарға береміз, өзбектерге, ну, бартер болып взаимообмен жасап отырмыз. Бұл жерде майнинг деген мәселе бар ғой. Бұл нақты толық зерттелмеген нәрсе де. Бұл ертең экономикамыздың мысалы локомотиві болады деп ойлау, ол өте қиын нәрсе. Неге? Өйткені криптовалюта мысалы, оның өзі әлемде әртүрлі көзқарастар бар. Ертең оның болашағы не болады? Ал біздің екінші орынға шыққанымыз осы сегментте. Әрине, біз екінші орынға шығамыз, өйткені қасымызда Қытай, Қытайда рұқсат етілмеген нәрсе бізге келеді. Содан кейін біз былай айтқанда қоқыс мемлекеті сияқты болып қаламыз. Олай біз экономикамызды дамыта алмаймыз. Бұл жерде нақты энергетикалық мәселеге көшу керек. Жаңа біз айттық қой, біз бауырымызда мен сөзімді қолдап отырмын. Мысалы, бірақ ол айтпай отыр да, осы уақытқа дейін энергетикалық комплекстердің қожайыны болды. Қожайындардың бәрі Forbes-та миллиардер, мысалға Дубайда барлық жерде үй бар. А біздің мынау біздің өзіміздің комплекстерде, қазір сол кешендерде техникалық жаңа жабдықтар жетіспей жатыр мысалға. Қайда жіберді қаражатты? Міне осы мәселеде мемлекет қайтадан түгел аудит жасап, соңғы 20 жылдың бәрін тексеру керек. Кім қалай қайда жіберді? Одан кейін барып қайтаратын ақшаны қайтартқызу керек. Мемлекеттен жаңағы ГЧП арқылы қаражат бөліп қайтадан кешендерді күшейту керек. Сонымен біз ішкі өзіміздің энергетикалық дефицит тағы басқа болашақ дағдарысты шешіп тастаймыз. Одан кейінгі мәселе көмірді дұрыс пайдаланудың технологияларын бәрін ойластыруымыз керек. Жаңа бауырымыз айтты ғой, Париждік келісім бүгін мына Шотландияда болған бойынша углеродный нейтральность деген мәселені айтты. Бұл жерде ешқандай проблем жоқ. Ағаш отырғызамыз. Миллиардтаған ағаш отырғыз көріп. Біз де мұнай мемлекетіміз ғой біз. 50 миллиард ағаш отырғызайық Қазақстан түгел. Жасылдандырайық. Балансты жасаудың жолы бар. Неліктен біз жер астында жатқан 500 жылға жететін көбірімізді пайдаланбай, оның орнына біз ең қымбат, ең бөтен елдің заттарын пайдалануымыз керек. Енді қазіргі таңда жаһан елдері бірте-бірте осыл жасыл экономика, жалпы жасыл энергияға көшіп жатыр. Ол жасыл көшіп жатқан себебі дамыған елдер планетаның болашағы үшін қорқыныштың себебінен
жаңағы бұл келісімін бәрін жасаттырып отыр әлем елдеріне. Біз енді дамушы ел ретінде біз олардың жаңа қойған бағдарламасына, жоспарына ратификация жасап, келісім шартқа қол қойдық. Енді сол жоспарды біз ұстануымыз керек. А Қазақстан бүгін ол жоспар бойынша өзінің нақты межелеріне жете алмай жатыр. Біз айттық, Париждік келісімге ратификация жасаған кезде айттық, 1-3%-ға жеткіземіз дедік. Балама энергия көздерінде. Қазір 1% да жоқ бізде. Енді қазір тағы да жоспар. 30%-ға жеткізуді біз қолға алып отырмыз. 30%-ға жеткізуді. Мына жағды, мына түрімізбен. Бұл айтқанда ашықтық жоқ. Энергетика саласында ашықтық жоқ кесірінен жабық. Мына жүйеде біз тағы да ұятқа қалып қалуымыз мүмкін бұл жерде. Сондықтан ең дұрысы біздің көмір, жер астында көмір қазбамызды дұрыс пайдаланудың технологиясын іске асыруымыз керек. Сол ғана. Ал жаңа АЕС деп отырмыз ғой, атом электростанциясы. Халық оған қарсы, халық оны жасаттыртпайды. Халық ол жасатпайды. Ертең АЕС-ті бастасын, фундаментін құрсын, халықтың бәрі көшеге шығады. Бұл жерде айтады, ой, халық сауатсыз деп отыр. Жоқ, халық сауатсыз емес, халық біліп отыр. Кім айтып отыр? Елдер енді оқып отырмыз ғой интернетте. АЕС олар біліп отыр. Ертең АЕС салса, АЕС-ті бір теңгеден өндіретін болса энергия өзін, бір олигарх келеді, АЕС-тің бастығы болады да, халыққа 50 теңгеден сататын болады. Оны халық біліп отыр. Сондықтан халық айтады, мына жағдайда біз АЕС салдыртпаймыз деп отыр. Бұл нақты олардың уәжі сөзі. Мысалы, сондықтан АЕС-ті айту қазір халық қарсы болып тұрған кезде ол утопия. Бұл енді. Ал, сондықтан біз тек қана бірақ жолы бар. Болашақ энергетика дағдарысына қарсы тұру үшін біз жер асты көмір байлығымызды экологиялық тұрда дұрыс өндірудің жолын ойластыруымыз керек. Бұдан біз қашпауымыз керек. Бізде газ да ондай жетіспейді бізде. Мұнай да ондай жоқ бізде бар ғой. Сондықтан көмірді біз дұрыс пайдалануымыз керек. Басқа жол жоқ. Енді былай тартсаң арбасынат, былай тартсаң өгіз өледі. Жоқ. Біз үшін көмір. Көмір жеткілікті бізде. 500 жылға жеткілікті байлық бар. Ол жерде мынандай нәрсе бар. Әртүрлі олигархтар сол көмір жаңа месторождениелерін алып алған. Ресейге экспортқа жібереді, Қазақстанға әйделеп спрос жасаттырып, бағаны көтеру үшін сондай монополиялық істер жасап отыр. Соның кесірінен бүгін мысалы көмір тапшы болып отыр әр өңірде. Халық кезекте тұр мысалға. Міне, бұның бәрі себебі не? Тағы да ашықтық жоқтықтың себебінен. Энергетика саласында ашықтық жоқ. Сол себептен біз артқа кетіп отырмыз бұл салада, артқа кетіп отырмыз. Сонымен Еркебұлан мырза, иә, айтып жаттыңыз жаңа ойыңызды. Енді азаматқан Әмір Темірзаның ойымен кішкене ашық айту керек. ТЭЦ-тердің бәрін қазір бір күнде ақша құйып, оларды анау новый поколение деп отырмыз ғой, фильтрлары бар. Оған ауыстыру үшін миллиардтаған доллар ақша керек. Оның орнына біз атомный станция сала алмаймыз, ол сол жеңіл ғой бізге. Жоқ, мына жерде мынандай нәрсе. Бір мысал келтіре салайыншы, Алматы қаласына ТЭЦ-екіні газға көшіру 1.5 миллиард доллардай кетеді. Ал ТЭЦ-екіні тек қана фильтрация жасау, десульфуризация. Біз есептедік. Чикагоның технологиясымен есептедік, 50 миллиард теңге. 50 миллиард теңге. Ойлаңыз, қанша есе аз. 5 есе аз. Мысалы, сол қаражатқа 1.5 миллиардқа барлық ТЭЦ-терге фильтрация қойып тастауға болады. Сонымен дефицит тақырыбына қайта оралсақ, Алматыдан келіп жатқан материал бар. Майшаммен күн көретін 90 жылдарға қайта ораламыз ба? Бүгінгі негізгі тақырыбымыз осы. Жарық жиі сөніп, мазасы кеткен қазақстандықтар осылай айта бастады. Жылда электр қуаты профицит болатын елімізде биыл не болып жатыр? Дефицитке кім кінәлі? Алматылық әріптесім Жәни Әбдібек осы сұраққа жауап іздеп көрді. Ол дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Жәния, армысың? Біз 90 жылдардың балалары, майшаммен күн көрудің қандай екенін білеміз. Ол рас, мен білемін өз басым. Осындай жағдайдың қайталанбауы үшін не істеуге болады? Армысың, Әнуар? Бұл сұрағыңа сәлден кейін жауап берейін, ал қазір жағдайға қысқаша шолу жасасақ. Қазір жарықтың тәуліктік дефициті 500-600 мегаватт. Себебі биыл елімізде электр қуатын тұтыну күрт өскен. Содан өткізу желілері үлкен жүктемені көтере алмай, кейбір жерден ақау кетіп, жарық жиі сөнетін болды. Немесе жарықтың операторы Кигок жергілікті провайдерлерге электр қуатын үнемдеуге тапсырма берген. Енді өңірлерде, атап айтқанда, оңтүстіктің тұрғындары, Жамбыл облысы, Қызылорда және Шығыс Қазақстан облыстарында жарық
қалдық жиі өшеді. Тұтыну көлемінің өсуінің өз себептері бар. Біріншісі, Түркістан секілді жаңа қалалардың бой көтеруі. Оның үстіне жылыту маусымы келіп, тұрғындардың тоққа деген сұранысы өскен. Ал ең басты себебі ол әрине майнерлердің көбеюі. Қазір еліміз криптовалюта өндірісі бойынша ақштан кейін екінші орында тұр. Билік жылына жүздеген миллион доллар пайда түсіру үшін майнерлерге келісім бере берген. Енді электр энергиясын өте көп жұмсайтын өндірістің кері әсерін қарапайым халық тартып жатыр, дейді сарапшылар. Осы ретте энергетика бойынша маман Кигоктың бұрынғы басшысы Әсет Наурызбаев бұл жағдайға жарқа жауапты Кигоктың өзін кінәлап отыр. Себебі Кигок бұл жүктемені алдын ала болжап дайындалуы тиіс еді. Бұл дефицит туралы бұрын болжам жасалып, Кигокқа ескертілген, бірақ бәрібір жарық операторы электр қуатын өткізу режимдеріне дайын болмай шықты. Кешкі мезгілдегі тоққа деген сұранысқа желілердің өткізу қуаты жетпей жатыр. Да, рост был очень большой. Я электроэнергиясын тұтыну деңгейі өсіп жатыр. Кигоктың барлық майнинг фермаларға оңды-солды келісім бере бергені мені таңғалдырады. Кигок әу баста режимдерді алдын ала есептеп алу керек еді. Қазіргі электр тапшылығының басты себебі де сол режимді дұрыс есептемеген. Енді Кигок салық төлемейтін майнерлерге декларация жасау туралы шешім қабылдады. Бұл біртүрлі әрі 90-шы жылдарды еске түсіреді. Өткен жұмада жарқа қатысты жағдайға есеп берген энергетика министрлігі 300 мегаватты пайдаланды деген сұр майнерлермен күресетінін айтты. Тіпті арнайы ревизия жүргізген ведомство өкілдері оннан астам заңсыз ұйымның жұмысын анықтап тоқтатқан. Қара тізімде әлі ондаған бар, дейді министрлік өкілдері. Енді оларды көпке созбай анықтаймыз, деп отыр олар. Жамбылской области. Комитетом атомного энергетического надзора. Жамбыл облысы бойынша сұр майнингтің 12 нысаны және Павлодар облысында осындай бір нысан анықталды. Барлығы 13 нысанның жұмысы тоқтатылды. Кигок электроэнергиясына сұраныс артқан кезде тұрғындарды емес майнинг компанияларды желден ажырату қадамдарын жүргіземіз. Біздіңше осы іс-шаралар қыстағы жылу беру маусымын тоқтаусыз өткізуге мүмкіндік береді. Жауапты ведомство, егер электр тапшылығы көбейе берсе, онда майнерлердің электр қуатын тұтынуын шектейміз, дейді. Сондай-ақ жетпеген тоқты Ресейден импорттап жатыр. Дей тұрғанмен бұл уақытша ғана. Ал энергетиктердің айтуынша ұзақ мерзімді болашақта күн электр станциясын дамыту керек. Биыл бар болғаны күн энергиясын дамытуға 100 мегаватқа тендер өткізілген. Келесі жылы биылғыдай коллапс болмау үшін тендерді 1000 мегаватқа дейін өсіру керек, дейді мамандар. Айта кетерлігі, күн энергиясы бойынша оңтүстік Қазақстанның әлеуеті жоғары. Әнуар, менің бар ақпаратым осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, және осы материалынан кейін Ерке Бұлан Мұрза. Кигок, ол транспортировка үшін жауапты. Самұрық энергия, энергия өндіруші. Қаншама компаниялар бар. Сондықтан тек қана бір Кигокты кінәлау, бұл дұрыс емес. Сондықтан бұл жерде энергетика министрлігі бұл саясатты дұрыс жүргізу керек осы бағытта. Дұрыс жүргізбей келе ме? Әрине, қазір міне осы уақытқа дейін айтып отырмын ғой, көп мәселе жасырын, көп мәселе жабық, ашықтық жоқ. Кім қожайыны? Ол жерде инфрақұрылымдар бар. Инфрақұрылымдардың қаншалықты ескірген, оны модернизация жасау қаншама бюджет қаражат салынды, ол қай жақтан сатып алды? Мысалға мен сізге айтайын, трансформаторлар, разделительдер деген болады энергияның несінде. Соның бәрі, мысалға, неден сатып алады? Германиядан қымбат, 5 есе қымбат мысалға. Не үшін біз Қытайдан алмаймыз? Қытайдың технологиясы олардан кем емес. Қаншама экономдау керек біз ақшаны. Көрдіңіз бе? Одан кейін бұларда барлық жаңағы өздері жасайтын өздерінің компаниялар бар, баға завышены, мен сізге айтайын. Соның себебінен бұлар шығынды көбейтіп атырды, көбейткеннен кейін өзіндік құн көбейіп жатыр. Міне, энергетикалық дағдарыстың бәрі қолдан жасалып деген сол. Мен оның бәрін өзім білемін, мен өзім қолым, мен энергетикпін. Көріп жүрмін, мен қарап жүрмін. Яғни дефицит бар дегенмен ақыры келісетін болдыңыз. Бірақ ол қолдан жасалып отыр. Дефицит, мен сізге айтайын, қалай 500 жылға жететін көмірмен біз энергетикалық дефицит деп айтамыз. Әріптесім және Әбдібекен жаңа ғана. Табиғат, Құдайдың өзі беріп қойған бізге. Жиі жарық сөндіріледі деген. Жиі жарық сөндіріледі, өйткені ол жерде энергетикалық мафия. Олар деген бәрі ақша табады ол жерден. Бәрі ақша табады. Анау, спрос көбейген сайын бірден баға өседі. Бірден өседі. Жақсы. Ол шындық.
Ага, Азаматхан Мырза, Еркебулан Мырзан сөзін тыңдағым келіп отыр. Еркебулан, шындықты айтып отқаннан кейін. Сарапшы, энергетик Мырза, енді. Ол біледі бұның бәрін. Иә, айта беріңіз, Еркебулан. Енді Азаматхан Әмірді қасындағыда енді кім қанша алып сатқан білмейді екен ондай ақпарат. Мен білемін, менде нақты цифрлар бар. Көрсетсеңіздер көрсетемін. Көрсетіңіз. Көрсетемін. Қаншама, қандай суммадан сатып алынып отқан. Мысалға, Алатау жарық Алматы қаласын қамтамасыз етеді, жаңағы, мысалы, қаншама қаражат. Жаңағы энергетикалық холдинг Алматыдағы. Бәрі бар оқы, былай айтқанда, ақша шашылып отыр, шашылып отыр, шашылып отыр. Нақты целевой ақша кетіп отқан жоқ. Инфрақұрылымға, халыққа пайдалы жоқ ол жерде. Біз көріп отырмыз, білеміз. Өзіміздің тақырыбымызға келеміз ба? Мынау енді қазіргі энергетикалық кризис басталып отыр дедік қой, соның қандай нәтиже шығарып, ары қарай не істеуіміз керек та, қолдан келетін. Мынау енді Еркебұлан мырза, сөзіңізді бөлсем, мынадай мәселе. Неліктен соңғы уақытта электр энергиясын тұтыну мөлшері көбейіп кетті аяғы соңғы уақытта. Бұл енді тек қана бұған осы майнинг фермалар ғана кінәлі ме? Бізде мысалы 100 киловатт электр энергия деп қарайтын болсақ, соның бәрі 100-ін бәрін халық өз қолданып отқан жоқ, оның кеті 40% өндіріске кетеді, соның 30%, 25% халық қолданады. Соның арасында резервный мощностьтар болған. Мен бір статистика айтсайшы, бір статистика, важный статистика. Қа, бір минут, Еркебұлан мырза пікірін тыңдап тастайық. Статистиканы айтайық. Содан криптовалюта енді 1200 мегаватт алып отыр ғой, ол оңай объем емес қой, үлкен объем. 1200 мегаватт деген бір ядерный реактор, қалай қарасаңыздар. Сондай объемның жартысын алғаннан кейін түсінікті нәрсе, электр энергия қайда кетіп жатқан. Оны біз қарсымыз ба, жоқ соған қатысы жоқ, бірақ біздің системадан, жүйеден сол электр энергияны алды. Біз соны біліп отырмыз, сезіп отырмыз. Енді бұған үкімет ары қарай қандай нәтижелер істеу керек? Бірінші, әріптесім айтқандай, возобновляемые источники энергии деді ғой, соныта дамыту керек, бірақ оның бәрін көздеріңіз жауып сене бермеңіздер. Күн электр станциясына тоқталсақ, күн 100 мегаваттан деп айтып отырмыз, 50 мегаватт береді, бірақ ол сізге 24 сағат бермейді ғой. Күн жоқ кезде ол электр энергияңыз өшеді, анамыз әшін жеп пластик болып қалады сол жерде. 12 сағат оның дұрыс жұмыс істемейді. Одан кейін барып осыдан естеріңізге түсіріңіздер, 150 жыл бұрын пластиковый бутылка, целлофан пайда болған кезде елдің бәрі қуанған болатын, қандай күшті ағашты үнемдейміз деп. Енді қазір 100 жыл уақыт өтіп кеткен, көріп отырмыз, мынау дүниежүзі теңіздердің 10%-ына дейін осындай қоқыстар мен пластиктен экологиялық зардап шегіп жатырмыз. Дәл сол сияқты мынау қазір біздің салып жатқан күн электр станцияларымыз 20-30 жылдан кейін адамның бәрі мусор болады, высокорадиоактивный мусор болады күннің астына тұрғаннан кейін. Оның обработкасын жасау керек. Оны кім төлейді ақшаны? Оны сіз бен біз төлейміз, біздің қалтамыздан. Сол үшін күн энергетикасы біздің Қазақстанның территориясына әзірше өтіп қатты келмейді. Бірақ ақшамыз көп, төлейміз десек, әрине төлейміздер. Ол жақсы. Екіншісі мынау ветер деп атырмын, жел электр станциясы. Жел электр станциясының коэффициенті бар ғой, использование. 30-35% мынау ішкі генераторларына кетіп қалады. Сөйтеді да, негізі мына жел электр станциясынан электр энергия алғаннан көрі үйді жылытқан арзандау болады. Түсіндіңіздер ма? Бізде егер жел электр станциясын салатын болсақ, электр энергия алу керек жоқ одан. Олардан тепло мына итакта мазут пен көмірді жағып жатырмыз ғой, жылып аламыз. Вот соған дұрыс болар еді. Енді үшіншісі, Қазақстанның нағыз осы жерде энергия кризисіне көмектесетін ең жақсы бұл гидроэнергетика. Қазақстан гидроэнергетика Орталық Азия мемлекеттерінің ішінде өте жақсы. Бізде неміз бар, қолдануға өте қолайлы Қазақстанда. Мысалы Алматы облысы үшке бөлетін болсақ, Жамбыл, Алматы облысы бүкіл Қазақстанның энергетикасының 50%-ын береді гидроэнергетика бойынша. Гидро деген білесіздер, су ағады, қайтадан жоғары көтеріледі, таудан отложение болады да, нағыз возобновляемый источник энергии. Естеріңізде болсын, гидроэнергетика мен атомный энергетиканың шығаратын қалдығы ең аз. Жел, күнмен салыстырғанда гидро мен ядерный энергетика ең соңында тұрады. Сондықтан бізге Қазақстанға біріншісі гидроэнергетиканы дамыту керек, екіншісі сол ядерный технологияларды дамыту керек. Біз екі направление. Мына жерде бір статистиканы айтайын. Бізде уақытымыз өте аз қалды, сондықтан мүмкіндігінше қысқаша. Кеңестік одақта бізде инфрақұрылымдар, энергия көздерін бәрі салынды ғой, ТЭЦ, ГРЭС бәрі салды ғой. Ол енді сол кездегі потребности и бүгінгі күні потребности айтайықшы, тұтынушылық.
бүгінгі тұтынушылық сол кезден екесе аз. Аз. Өйткені о кездегі өндірістер, о кездегі орындардың бәрі бүгін жұмыс істеп тұрған жоқ қой. Енді қараңыз, сонда бізде 1990 жылы бізде жағдайдың бәрі жасалып болған еді, энергетикалық шы. Бүгін күнге жететін. Бірақ олардың бәрі қайда кетті бүгін күн мысалға. Сондықтан не үшін мен қолдан жасалған энергетикалық дағдарыс деп отырмыз болашақ. Міне, себебі жаңағы көз бояушылық көзге көрсетпей жабықтың әсерінен біз бүгін күні білмей отырмыз. Қайда қалай кетіп атқан. Қайтан инфрақұрылымдарды қайта орнына келтіру жұмыстары жасалып атқан жоқ бүгін күні. Сіз түсіндіңіз ба? 90 жылы бізде тұтынушылық, энергия тұтынушылық, қазіргі тұтынушылықтан екі есе көп болған. Сол кезде қамтамасыз етті. Жақсы. А бүгін күні екі есе аз болып қамтамасыз ете алмай деген қауіп бар. Міне, мәселе... Енді бұл жерде, мысалы, сіз машина сатып аласыз ғой, автокөлік. Соны есіңізде 91-ші жылы сіз алған Жигулиңіз 30 жылда уже ескі машина болады. Ол сол сияқты біздің... Значит, реинвестиция жасалмады. Қаражаттың бәрі қалтаға кетті. Қайта реинвестиция жасалмады деген сөз. Енді кеп қазір тез арада жасауымыз керек. Бәрін қымбат сатып алуымыз керек. Ол болмайды. Жақсы, елімізде электр қуатын өндіретін 179 электр станциясы бар екен. Қайта айтсақ, түзеп қойыңыздар, қымбат спикерлер. Мінекей, дәл қазір экранда көрсетілген бұл атаулары, енді бірерінің ірі-ірі орталықтар ғой. Көбісі жекеменшікте. Жекеменшікке белгілі осы осыншама орталықтар, энергия тарататын орталықтар бар бола тұра неліктен дефицит енді әлемдік тенденция болып жатыр ғой қазіргі таңда. Еуропада да мысалы. Неге? Еуропада қазір қыстың қатты болуынан және де бәсекелестік болуынан электроэнергия тапшы болып жатыр. Міне, Еуропада өндірістер экономика өсіп жатыр. Өтте үлкен қарқынмен өсіп жатыр. Мына осыншама орталықтарымыз бар бола тұра неге бізде дефицит болады? Тапшылық қайдан болып жатыр бізде? Яғни бізде жаңағы осы мекемелердің тиімділігі төмендеп кетті. Энергия көзін берушілер тиімділігін азайтып жіберді деген сөз. Түсіндіңіз ба? Ол мәселе қай жағында өзгеріс болып жатыр? Соны ойлану керек. Кіріс па шығыс па? Жақсы, келесі сюжетке бір назар аударайықшы. Бұл халықтың, біз аспаннан алып атқан жоқпыз бұл ақпараттың барлығын, бұл халықтың мұң мұқтажы. Осындай проблемалар расымен де бар. Бір емес бірнеше су электр станциясы бар Шығыс Қазақстанда да электр энергиясының тапшылығы болуы мүмкін. Бұл әбден мүмкін. Егер жетіспеушілік байқалған жағдайда жеке үйлерде емес ірі-ірі кәсіпорындар мен заңды тұлғалар тұтынатын тоққа шектеу болады деді облыстағы Шығыс Энерготрейд компаниясының өкілі. Ал тұрғындар болса бұған сенбейді. Сондықтан қарапайым халық қазірден бастап қараңғыда қалмаудың амалын жасау керек деп санайды. Елдегі электр энергиясының жетіспеушілігіне шығыстағы тұрғындар да алаңдап отыр. Егер белгілі бір уақытпен өшірілетін болса, әсіресе қалада тұратын халық қиналып қалатындарын айтты. Халыққа бұл өте жаман өміріне. Көп қолданады ғой қазір тоқты, сол үшін шығар дейін. Жетіспеушілік содан деп ойлаймын. Бәрі сатылып жатыр деп естиміз, теледидерден әрине дұрыс емес қой, ол өзіміздің нәрсе қазақстандық болу керек қой. Шығыс Қазақстанда 3 бірдей үлкен су электр станциясы бар. Биыл Алтай ауданында тұрғысы су электр станциясы пайдалануға берілді. Жауапты мамандар біздің облыста жетіспеушілік мәселесі жоқ дейді. Бірақ таңғы және кешкі уақыттарда энергияның шамадан тыс қажеттілігі туындайды. Из-за того, что Шығыс Энерготрейд... Шығыс Энерготрейд мекемесі электроэнергиясын тәуліктік кестеге сай жеткілікті алмаған жағдай бар. Жетіспеушілік 130 мегаватқа дейін жеткен. Сондықтан біздің тараптан жеткілікті тұтыну мөлшеріне дейін беру туралы бұйрық берілген. Ал Шығыс Энерготрейд мекемесінің қызметкерлері тұрғын үйлер мен әлеуметтік мекемелерде жарық өшпейді деп сендіреді. Шектеу жағдайы болатын болса, тек қана заңды тұлғалар мен ірі-ірі кәсіпорындар орналасқан ғимараттарда болады. Тұрғын үйлердегі жарыққа қатысы болмайды. Жергілікті жердегі әкімдік қызметкерлері жұртты алаңдатқан жарыққа қатысты әзірге мәлімдеме жасаған жоқ. Шығыс Қазақстан облысынан Жан Болат Санез атамекен бизнес арнасы. Сонымен бізде 1,5 минут уақыт қана қалды. Бір-бір ауыз сөзден түйіндесек, сонымен осы энергия тапшылығынан жалпы 90 жылдарға қайта оралуымыз мүмкін бе? Қазір бізді көріп отырған көрмен жалпы ел азаматтары, халық неге дайын болуы керек? Еркебұлан мырза, қысқаша ғана.
90-шылдар мен білетін болсам, бұл кезде смартфондар енді шығып атты ғой, әзірше болған жоқ, қазір сіз ойлайсыз, электр энергия өшіп қалса, ол светсіз қаламыз деп. Бұл өте қиын нәрсе, сіздің интернет жұмыс жасамайды, бұдан су жоқ болады, сондықтан бұл өте қиын кризис. Ол түсінікті енді неге дайын болуымыз керек? Қазір министерство энергетики резервный мощностьтарын қосып отыр, мысалы Жамбыл облысында айтқан ГРЭС бар, сол қосты, потом Өскеменде, ВКО-да солар қосылып отыр. Ресей қазір бізге көбірек сатамыз деп отыр да. Енді ол көршілерімізбен бірігіп осы кризисті өтуіміз керек. Бүйтіп енді электр энергия өшті деген бірінші очередь дайын тұр ғой, жаңа майнерлерден бастайтын шығармыз соларды өшіріп. Кейіннен барып халыққа жетеді. Бүгінгі күні мысалға Кигок түсіну керек. Кигок та Самұрық энергияда олардың бәсекелесі бар. Қазір әрбір адам өзінің үйіне күн батареясын қойып, үйін қамтамасыз ете алады. Сондықтан бұл мәселе жақындап келе жатыр. Қазір бағасы күн жел сәулесінен алу жаңа компактный нелері арзан тұрады бағасы. Қазір әрбір адам соны үйреніп алған кезде Кигок та керек болмайды, Самұрық энергия да керек болмайды. Сол кезде тек қана олардың өндіріске пайдалану энергиясын көзін табу керек болады. А халық бұл мәселеде қазір тәуелсіздік алатын болса, онда мемлекетке қиын болады бұл мәселеде. Не қамтамасыз ету керек? Ал енді сол Кигокта, сол Ресейдің компанияларды бәрі де ақша тауып отыр ғой бүгінгі күні. Қаншама қаражат тауып отыр біздің халқымыз арқылы. Сондықтан халықтың қалтасын ойлау керек бұл мәселеде. Халыққа қарай жұмыс жасау керек. Ал мемлекет басқа жаққа қарай, олигархтарға қарай жұмыс жасап отыр бүгінгі күні. Жақсы. Көріп отырмыз. Пікіріңізге көп рахмет, қымбатты спикерлер. Еркебұлан мырза, Азаматхан мырза, аз да болса халыққа түсінікті маңызды мағлұмат тараттық деп ойлаймыз. Бұл мәселен алдағы уақытта тағы да талқылайтын дүние. Енді Азаматхан мырза және Еркебұлан өзара бұл мәселен тағы да бір талқылауға тұрарлық тақырып деп ойлаймын. Көп рахмет уақыт бөліп келгендеріңізге.